Қайырлы таң. Қош келіпсіздер, келіңіздер, кіріңіздер. Қайырлы таң, Таңшолпан бағдарламасының көрермендері. Бүгін бізге қонаққа келіп қапсыздар. Келіңіздер, кіріңіздер. Бірақ бұл менің үйім емес, менің қызымның үйі. Сондықтан мен енді уақытша тұрып отырмын бұл жерде. Сондықтан біздің Маралдың үйімен танысып отырсыздар сіздер. Мына қабырғаны қазір түгелдей бұрын неме обой немесе жаңа қабырғаны тегістей эмульсиямен қаптайтынбыз, қазір олай емес. Біз кейбір жерлерінде бір былай қарасаңыз әп-әдемі-ақ көрінеді. Мынау енді люстраны байқап тұрсыздар. Бұрын мұндай люстра ілінбейтін, маған аса ұнамап еді. Бұл қандай өзі анау мынау деп Марал менен дизайнердің екеуінің шешімі. Мынау енді стол, бірақ бұл жерде тұратын нәрсе емес. Біз столды өшірге қойдық, себебі мына гүлдерді бүйтіп қойғанға. Бұл өзі 3 метрге созылатын үлкен стол, 12 адам сиятын. Сондықтан қызықтымда маған мына жерге қойғанға да жақсы екен деп. Мынау біздің Аминамыздың грамотасы, мына математикадан алған 3-ші орын алыпты бірақ. 3-ші орын алып қапты. Ондайды көрсетпейді маған 3-ші орын алғанда. 1-ші орында ғана көрсетеді. Мына интерьерға мынандай шторларымыз, мынандай диван сәйкес келеді деп осыны қойдық. Мына енді бір аса қымбат дүние емес, бірақ жастарға лайық. Жастарға лайық. Мына енді біздің Аминамыздың музыкалық мектепке барады. Сол мектепте ән сабағында пианинаны ойнайды, сольфеджи теория өтеді әйтеуір. Барынша сол жерде бала бос болмауы керек деп ағылшынға барады, математикаға барады, музыкаға барады. Оның да уақыты жоқ, ылғи да ізденіс үстіндеміз. Мынау енді кухня. Кішкене бір маған ұнамайтыны осыны. Біздің қазақ бауырсақ пісіреді, ет асады, бұрқыратып тұрып, әкесін танытып. Сол кезде иісі шығады да. А енді жастар онша көп тамақ істемейді, шағын ғана. Міне осы шағын ғана кухнямыз, кішкене люстраны біз бас кезінде таба алмай осындай таптық. Дегенмен бұл жерде дәл анаған ұқсастау болу керек еді. Біз Астанадан көп нәрсені таба алмадық, Алматыдан іздедік. Маған өте қиынға түсті, енді Марал жұмыстан шыға алмайды. Кейбір кездері жаз кезінде мен бос уақыттарым болғанда Алматыға барып, Алматыдан көтеріп кеп жүрдім да, маған ауыр дейді да, аласы лайықшы осы барын деп, Марал келіспесе де менің зорлығыммен мына люстраны іліп қойдық. Ал енді мынау енді ерекше, қазіргі бір үйді әсемдеп, көркемдеп, бір әрін кіргізіп тұрған нәрсе осы, мен ойлайым осы, біздің фишкамыз дейміз ғой, ең бізге қатты ұнайтын келген қонақтау бірден көңіл аударады, не деген олай жақсы нәрсе деген сияқты. Өте жақсы, расында да өте бір әсемдік, көркемдік сыйлайтын бір зат енді. Бұның өзі өте қымбат тұрады. Мынау ағашты қиып жасаған ғой, енді оңай дүние емес екенін көріп тұрсыздар. Сондықтан енді осы бір шағын болса да, анаяқта жатын бөлмесі бар, оның гардеробы бар, санузлері бар. Енді оның да өте керемет қып жасаған. Енді оның бәрін көрсете бір шарт емес деп ойлаймын. Дегенмен енді ең қонақтың келетіні ас дайындайтын үйіміз осы. Үйлеріңіз әдемі болсын, тұрғанда да көңілдеріңізге қай жерге, қай бұрышына отырсаңыз да кереметтей демалып, ләззат алатындай үйлеріңіз болсын деп тілеймін барлық баршаңызға.